Жетсу командасының ойыншылары құрамы назарларыңызда. Қақпада нөмір 70-ші Алмат Бекбаев, команда капитаны нөмір 5, нөмір 23 Никита Наумов, 27-ші нөмірде Руслан Степанюк, 14-ші Ағайын. Сонымен кешегі матчтарға тоқталып өтейін. Бас және өтті бұл пас. Олжас Керімжанов негізгі қорғаушы бүгін қосалқы құрамда отыр. Еркін Тапалов бүгін. Сонымен гол. Айбар Жақсылықовтың голы өте байқаусызда. Аса қатты бір ешқандай қиындық болмайды деп ойлаған еді. Камо Аганесия көтерген доп. Және қателік. 5-ші нөмірдегі Бағдат Қайыров деген қателескен доп шығарып көрмеген. Отыр Камо Аганесия. Қазір Руслан Степанюкқа пас берсе болады. Пасы дұрыс болмады. Бағана ертерек. Сонымен бұрыштама добы. Соққы және қақпа. Руслан Степанюк секірді және жетті Айбар Жақсылықов. Камо Оганесян добәлі айбалаңның ішінде ойын тәртібі бұзылмаған. Степан... Ары қарай өтеме Дарабаев өтеуін өтті. Мавутордың соққысы мықты екенін білеміз, бірақ енді бұл жерде Айбар Жақсылықовтың соққысы. Әулет Асылған бас. Сапанов өз жалпы номерлерді тұрпылғаларды ұқсас Никита Мерам Сапанов ортаға пас және Аслан Дарабаев пас соққы Степанюк Оганесян гол. Ай-ай-ай, білгендерін істеп жүр қазір жетісу ойыншылары. Былай да тепті, былай да тепті. Ақтөбе қорғаушылары не істерін білмей. Мына жерде негізі Аслан Дарабаев қабдоп жетпеуі керек. Степанюк тепкен, Айбар Жақсылықов жетпеген. Қуантаев ассистент. Негізі Степанюк соққы бақытып жатқан мен ойымша. Қуантаев дер кезінде келіп қалды. Мынау ойын соққы ғой енді. Пас емес енді таза. Офсайдта болмаған екен. Оганесян өлтіреді ғой мұндайды. Оганесян әртестерін қарастыруда. Айбар қайда, Степанюк қайда. Степанюк емес, Аслан Дарабаевқа соққы. Оганесян да бейтіп қарап-қарап тұрып әдемі берді. Қолайық бір елтіріп тепкен екен. Негізі жеттіңір бұл соғатын мүмкіндік екен. Жалғыз өз тұр. Маңғыл өрескен қатектер жасымызды бір-екі мүмкіндігі. Сегізінші. Сонымен бұрыштама добы, әуелі дәсілген доп, және қазір қақпаға Елков, және Абат Айымбетов қақпашымен бетпе-бет шығуы мүмкін. Соққы! Және іске араласты. Соққы бақыттыған аяқпен қайтарған екен. Никита Наумов болған оның қасында. Мен сол қазден білеміз Владимир Вайс баптаған кезде. Еуропа лигасында тамаша голдар соқты. Оганесян қазір екі ойыншының ортасында және Айбар Жақсылықовтың соққысы гол! Өте тамаша гол! Мінекей керемет ұйымдастырды барлығын. Тамаша жас шабуылшы керемет ойнады. Мінекей Дмитрий Алексеевұлы Агай жарақаты бар. Оганесян мінекей доп келді, бірден өтті, бұрылды да тепті мінекей. Айбалан шабуылшы деген осылай болу керек. Екі адамнан өтіп тұрды. Тамаша гол. Оганесянның да қатысы бар. Тамаша жасады. Қақпашы көріпті тұрған жоқ. Шамамен секірді. Қақпашының түп-түгін әс жоқ. Әрине. Тағы да бұрыштама және тағы да соққы Мавутор. Қорғаушылар қайтаруда және пенальти. Бос қақпаға гол соғайын деп жатқан ол жерде Руслан Степ.
Наумов тепкен, Мавут орталасқан, Степанюк держит жатқан екен Кицак. Степанюк тұраған мен, олды негіз берді тебес көйіп, жоқ түркей. Сонымен соққы, гол. Есеп 4-0. Мантас Куклис. Команда капитана, гол авторы. Чемпионаттағы алғашқы голы Мантас Куклистың. 16-17 ойыны мінекей. 17 ойыны алғашқы голы. Ортаға Айбар Жақсылықов. Куклис соққы және сейф. Қателік және қазір гол соғып кетуге болады. Тамаша мүмкіндік Асланбек Кәкімов. Мәссаған 100%-дық мүмкіндік еді Аслан. Никита Наумов қателесті. Тамаша көтеріп алып кетті. Енді тастай салғысы келген болмады. Ай-ай-ай. Мына жерде Абат Айымбетов келе жатыр. Үлкен жылдамдықпен. Өтті мінекей, артқа қарай қалдыра салса, келіп бірінші болып соғайын деп тұр мінекей. Жасап жатыр, Степанюктің көтерген добы, Камо Оганесянның пасы, әрине, дұрыс. Соңғы кездер 2-3 ойын болды, прогресс жасап келеді. Тағы да бұрыштама, және Рамиль Нұрмұхамедов қайтарды. Және тамаша мүмкінді қазір! Гол! Никита Наумовқа келіп қалды топ. Түбі бұрыштамаларға келіп жүріп айтып. Мені қайтып көрек. Куклис көтерді. Нұрмұхамедов қайтарды. Мавутор мұна техника тамаша көрсетті. Айналып кеп тепті. Наумов бір теппен сосын. Жақсылық фай бар. Мирам Сапанов та жүріп жүрді. Мавутор мықтыстық бетті мұна жерде. Төрт адам ба, бес адам жина баған қасына. Жақсылық құта маладес мұны. Осында қарбаластардан кірді ғой бүкіл гол. Мавутордың қасында үш, алты адам тұр ғой ана жерде. Не істеп тұрсыңдар оның бір мавуторды жапқандар. Не сол жерде? Ай-ай-ай. Баланышты жасаған жаман емесе келе мұқты дейдіген енді тағы да бір тамаша мүмкін. Колумбиядағы бір стадиондарды отырғандай соққы қазір Пиззел. Куантаев. Апсайт. Жоғы кен негізі Руслан Степанюк айбаланышынде пас және Рамиль Нұрмұхамедов қайтарды. Апсайт болмапты. Негізі апсайт болма деп, Степанюк ұзақ тұрыпты, соққы жасамапты. Айбарға бүгін өте көп көмектесті Степанюк соққы қасты. Сонымен Маркос Пиззелидің соққысы және... жылы жүзбен...